Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 78-ші сеп, 9-ші сынып, алгебра, атамұра баспасы. Геометриялық прогрессияның алғашқы 5 мүшесінің қосындысын табыңдар. Сонымен тауып көрейік, және оқылықта мынандай формула бар. Геометриялық прогрессияның алғашқы n мүшесінің қосындысы b1 көбейтілген q-дың n дәрежесі -1 бөлінген q-1. Немесе осы формуланы Sn тең b1 көбейтілген 1 минус q-дың n дәрежесі бөлінген 1 минус q деп есептесек те болады. Онда минусты алдына шығарсақ, жақшаның ішінен бөлінде де минусты алдына шығарсақ, минус пен минус жойылады да 1 мен q-лардың орнын ауыстырып жазсақ болады. Бірінші формула бойынша бізде S5 тең болады. b1 көбейтілген q-дың 5 дәрежесі -1 q-1 бұл бірінші формула болсын, немесе S5 тең болады. b1 көбейтілген 1 минус q-дың 5 дәрежесі бөлінген 1 минус q бұл екінші формула болсын. Осы екі формуламен есептейміз. Біріншісін q бүтін болғанда есептеген қолайлы, екіншісін бізде бөлшек сан болғанда есептеген қолайлы. Сонымен есептейік. Біріншісі b1 берілген 8 және q берілген 2-ден 1-ге. Q бөлшек сан болғандықтан екінші формуламен есептейін. S5 бірдесін формулаға апарып мәндерін орнына қойын. b1-ні орнына апарып 8-ді қоямын. Жақша ішінде 1 q-дың орнына 2-ден 1-ді қоямын. 2-ден 1-нің 5 дәрежесі бөлінген 1 минус 2-ден 1. Сонымен 8 көбейтілген 1 минус 2-ден 1-нің 5 дәрежесі 32-ден 1 болады. Онда 1-ден 2-ден 1-ді азайтсақ, 1-ді 2-ден 2-де ойласақ, 2-ден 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 1-ді азайтсақ, 2-ден 1 қалады. 2 төңкеріліп, бөлшектің алымына көбейтіледі. 1 бөлімде қалады. Сонда бізде 8 болды, көбейтілген. 1-ді 32-ден 32 десек, демек 32-ден 31 болады. Және көбейту 2 болып келеді. 1 астына түседі. Және 8 бен 2-ні 16 көбейтсек, 16-ға қысқартып жіберейік. 32-де 16-ты мұнда 1 қалады, 1 қалады, мұнда 32-ні 16-ға бөлсек 2 қалады. Сонда 2-ден 31 болады. 31-ді 2-ге бөлсек 15.5 болады. Демек, S5 тең болды бізде 15.5-ке. Екіншісін қарайық. Екіншісінде b1 тең 500-ге және q тең 5-тен 1-ге. Екінші формуламен есептейін, сонымен S5 тең болады. b1-ді орнына апарып 500-ді қоямын. 500 көбейтілген 1 минус 5-тен 1-дің 5 дәрежесі бөлінген 1 минус 5-тен 1. Сонымен 5-ті өз-өзіне 5 рет көбейтуіміз керек. 5-ті өз-өзіне 5 рет, 4 рет көбейтсек 625, 625 тағы 5-ке көбейтеміз. Сонымен 500 көбейтілген 1 минус, калькулятормен есептей салайын, 625 көбейту 5 тағы да 3125 екен. Демек 3125-тен 1 болады. 1-ді 5-тен 5-те ойласақ, 5-тен 1-ді азайтсақ, 5-тен 4 болады. Сонымен мұнда 500 болады.
көмейтілген жақша ішінде 3125 және 1-ді 3125-тен 3125 десек, 3125-тен 1-ді азайтсақ 3124 болады. Және бөлу 5-тен 4 деген сөз бөлшектің сызығы, демек көбейту дейін 4-тен 5 деп жазсам болады. Кейін сонымен қысқартай, қысқаратындар болса 3124 пен 4-ті қысқартсақ болады. 4-ке мұнда 1 қалады. Және 3124-ті бөлеміз 4-ке. 781 қалады екен. Мұнда 781 қалады. Мұнда 5-ке қысқартып берейік. Сонда мұнда бізде 625 қалады. Сонымен қалғандарын жазайық. 500 қалды, көбейту 781, бөлінген 625. Сонымен 500-ді 781-ге көбейті, 625-ге бөліп көрейік. 500 көбейту 781, осыны бөлейік 625-ке. 624,8 екен. Сонымен 624,8. Сонымен ЕС-5 жауабы 624,8 болды. Және үшіншісі 3-6 геометриялық прогрессия, демек B1-іміз бізде 3-ке тең болып тұр, B2-іміз -6-ға тең болып тұр. Коды табу үшін B2-ні бөлеміз B1-ге. Сонымен -6-ны бөлеміз 3-ке тең болады -2-ге. Және бірінші формуламен есептейін, S5 тең болады. B1-ді 3-те үйіміз. Демек -2, кодың орнына 5 дәрежесі -1. Бөлінген -2 -1. Сонымен 3 болады, көбейтілген -2-нің 5 дәрежесі -32 болады, -1. Бөлінген -3. Мына екеуін қысқартайық, 1 қалады, 1 қалады. Минусты алдына шығарып жіберейін. Минус жақшаның ішінен -33 болады. Мұнда минус пен минус плюсті береді, 33-ке тең. Демек S5 тең болды 33-ке. Және 4-ті кетебі 54 бірінші мүшесі, екінші мүшесі 36. Сонымен B1 бізде 54, B2 бізде 36. Коды есептеп табайық. Ол үшін B2-ні бөлеміз B1-ге. Орын-орына қойық, 36, мұнда 54. 18-ге қысқартып жіберейік. Мұнда 3 болады, мұнда 2 болады. 3-тен 2 демек. Q 3-тен 2-ке тең болды. Екіншісімен есептейік формуланың, S5 тең болады. B1, B1 54, көбейту 1 минус 3-тен 2-нің 5 дәрежесі. Бөлінген 1 минус 3-тен 2. Тең болады, сонымен 54. Мұнда 1 минус 3-тің 5 дәрежесі. 4 дәрежесі 81, тағы 3-ке көбейтсек 243. Мұнда 2-нің 5 дәрежесі 32.
мұнда бірден үштен екі жазсақ, үштен үшті ойласақ бірді, үштен бір болады. Демек үш алымына көбейтіліп, бөлімінде бір қалады. Сонымен 54 болады. Жақшаның ішінде бізде 243 және 243-тен 32-ні азайтып алымына жазамыз. Сонымен азайта салайық калькуляторымен. 243 азайту 32 деп жазайық. 211. Сонымен 211 және көбейтумен ауыстырамыз. 3-тен 1-ді бөлшектің алымен бөлімін ауыстырайық. Бөлшектің бөлімі басқаша бөлу деген сөз. 3 үстіне шығады, 1 астына түседі. Енді қысқартып көрейік. Бірінші 54 пен 243-ті қысқартайық. 27-ге қысқартсақ болады. Сонда мынау бізде 27 деген 3 дәреже, мынау 5 дәреже. 3-тің 2 дәрежесі 9 қалады, демек. Бұнда 2 қалады. Сонымен тең қалғандарын жазайық шатаспас үшін. Тоғыз қалды сонымен. Мұнда 2 қалды. Көбейту 211. Көбейту 3. 3 пен 9-ды тағы қысқартайық 3-ке. Мұнда 3 қалады. Мұнда 1 қалады сонымен. 2-ні 211-ге көбейтейік. Мұнда 3 қалды. 2 бөлім 2, 2 бөлім 2, 2 екім 4. 422-ден 3. Осы үйді қалдырсақ болады, немесе бүтін бөлігін ажыратсақ та болады. Осы үйді қалдыра берейік, сонымен. ES5 тең болды 3-тен 422-ге. Келесі 5-ші есебі. 32, 16. Б1 демек -32 тең, Б2 тең 16-ға. Коды табамыз. Б2-ні бөлеміз Б1-ге. 16-ны бөліміз -32-ке, 16-ға қысқартып жіберсек, -2-ден 1 болады. Екінші формуламен есептейін. ES5-тен болады. Сонымен Б1-іміз -32, көбейтілген 1 минус, -2-ден 1-дің 5 дәрежесі. Бөлінген 1 минус, -2-ден 1 тең болады. -32 көбейтілген -2-ден 1-дің 5 дәрежесі -32-ден 1, алдында минус бар, плюс болып кетеді, демек 1 плюс 32-ден 1 болады. Мұнда да плюс болып кетеді, 1 плюс 2-ден 1. Сонымен тең болады -32. Жақшаның ішінен бізде 32-ден 33 шығады, 32-ден 33, және мұнда 2-ден 3 болады, оны көбейту 3-ден 2 деп жазып жіберсек болады. 32 мен 32-ні қысқартып жіберейік, 1 қалады, 1 қалады. 3 пен 33-те қысқартып жіберейік, мұнда 1 қалады, мұнда 11 қалады. Сонда минус 11-ді 2-ге бөлсек 22 болады. Сонда жауабы бізде ES5 тең болды -22-ге. Және 6-шы есебі 1 -2-ден 1. Демек бірінші мүшесі Б1 1-ге тең,
2 тен минус 2-ден 1-ге. Код есептеп табамыз. B2-ні бөлеміз минус B2-ні бөлеміз B1-ге. Минус 2-ден 1-ді бөлеміз 1-ге. Санды 1-ге бөлсек, санның өші шығады. Минус 2-ден 1 болады демек. S5-ті 2-ші формуламен есептейік. B1-ді апарып орнына қояйық. 1-ге тең көбейтілген 1 минус минус 2-ден 1-дің 5 дәрежесі. Бөлінген 1 минус минус 2-ден 1. Сонымен бөлшектің бөлімінде 1 қосылған 2-дің 5 дәрежесі 32-ден 1 болады. Мұнда бізде 2-ден 3 болады. Мұнда демек 32-ден 33 болады. Көбейту 3-ден 2. Қысқаратынан қысқарты жіберейік. 2-ке қысқартамыз 1, мұнда 16 қалады. 33-пен 3-ті 3-ке қысқартамыз 1, мұнда 11. Демек 16-дан 11 болады. Демек S5 тен болды 16-дан 11-ге. Жетінші есебін қарайық. Жетінші есебі С1 тен минус 4, Q тен 3. S5-ті табамыз сонымен. Бірінші формуламен есептей берейін. B1-іміз минус 4 көбейтілген. Q-ымыз 3, 3-тің 5 дәрежесі минус 1. Бөлінген 3 минус 1. Сонымен есептейік. Минус 4 көбейтілген 3-тің 5 дәрежесі 243. Минус 1. Бөлінген 2. 2004-ті қысқартайық, мұнда 1 қалады, мұнда 2 қалады. Демек, минус, мұнда 242 болады. Минус болады, 2-ке көтсек, 2-4, 2-4-8, 2-4. Минус 484. S5 тең болды, минус 484-ке. Сегізінші есебі S1 тен 1-ге, Q тен минус 2-ге. Бірінші формуламен есептей берейін. S5 тен болады. B1-іміз 1 көбейтілген. Минус 2-нің 5 дәрежесі минус 1. Бөлінген минус 2 минус 1. 1-ге көбейтсек саны өші шығады. Минус 2-нің 5 дәрежесі минус 32 минус 1. Мұнда минус 3 болады. Тең болады. Минус 33. Бөлінген минус 3. Минус минусқа бөлсек плюс. 33-ті 3-ке бөліп жіберсек 11. Демек S5 тең болды 11-ге. Және 9-ның есебі O1 тен 3-ке, Q тен 2-ге. Бірінші формуламен есепте берейін. S5 тен болады. B1-ның орнына 3-ті қоям, көбейтілген. 2-нің 5 дәрежесі минус 1. Бөлінген 2 азайту 1. 3 көбейтілген 2-нің 5 дәрежесі 32 азайту 1. 2-ден 1-ді азайтсақ 1 тең болады. Мұнда 3 көбейту. 32-ден 1-ді азайтсақ 31 тең болады. 93-ке. Демек S5 тең болады. 93-ке. Сонымен берілген есептерді шығардық. Геометриялық прогрессияның алғашқы 5 мүшесінің қосындысын таптық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.